Сәлем, достар! Эфирде Репост бағдарламасы. Сіздермен бірген Азым Қайрат. Әлеуметтік желдегі ақпараттарға шолуымызды бастайық. Ел президенті парламент мәжілісінің пленарлық отырысына қатысып, үкіметке әлеуметтік экономикалық саланы дамытуға, ұлттық қауіпсіздікті күшейтуге қатысты нақты міндеттер жүктеген болатын. Соның бірі 2025 жылға қарай елімізде шетелдік беделді 5 жоғары оқу орнының филиалын ашу. Министр Асхат Аймағамбетов бұл бойынша жұмысты бастап кеткенін жеткізді. Оның айтуынша, қазірдің өзінде Ұлыбританияның Де Монфорт университетінің филиалы іске қосылды. Оқу орнын бітірген түлектерге халықаралық үлгідегі диплом берілмек. Бұған қоса Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетін Аризона университетіне сенімгерлік басқаруға беру туралы мәселе де қарастырылып жатқан көрінеді. Сондай-ақ еліміздің батыс өңірінде екі жетекші шетелдік техникалық университетінің филиалдары ашылатын болады. Техникалық бағыттар бойынша Ресейдің үздік жоғары оқу орындарының филиалдарын ашу бойынша келіссөздерді бастадық. Қазір жүргізіп жатырмыз және арнайы үкіметаралық келісімді дайындадық, деді министр. Желі қолданушыларының бірі мемлекет басшысының бастамасын қолдап, шетелдік жоғары оқу орындарынан үйренеріміз көп. Алдағы уақытта елімізде сапалы маман кадрлары көбейет деген сөз деп пікір білдірсе, енді бірі өзге елгеліктейміз деп, өз құндылығымызды жоғалтып алмасақ игі деп алаңдаушылықтан туда. Дуалды оқыту, яғни тәжірибе мен теория ұштастырылсын. Әр нәрсеге еліктегіш қазақ жастарына өз ата-баба тәрбиесі мен мәдениеті дұрыс қалыптасса екен. Жапония оқу орындарымен келісім жоқ па? Сапалы оқу орындары ашылса, студенттер білімді, білікті ұстаздардан сабақ алса, білімді мамандар көбейсе, онда ел ертеңі түзеледі. Президентіміз Асхат Мырзаны өз орнында бекер қалдырмапты. Тапсырма түсіп еді, дереу іске кірісіп, 5 университеттің екеуімен келіссөз жүргізіп үлгерді. Басқа министрлердің құлағына алтын сырға. Білім және ғылым министрі қаза тапқан әскери қызметкерлердің балаларына арнап, білім гранты бөлінетінін де мәлімдеді. Азаматтық борышын өтеуде қаза болған жандардың ұл-қыздары енді университетте тегін түрде оқи алады. Дұрыс шешім, орынды көмек. Қаза тапқан қарапайым отбасылардың балалары ше, оларға да берілсін. Үкімет жазықсыз жапа шеккен жандардың ешқайсысын назардан тыс қалдырмайды деген үміттеміз. Бас қалада және Алматыда омикрон штамы тіркеліп, елде эпидемиологиялық жағдай күрт нашарлады. Сәйкесінше карантин талаптары күшейтіліп, бірқатар шектеулер енгізілді. Мәселен, елордада концерт залдарының, филармониялардың, театрлардың, кинотеатрлардың, цирктердің, караоке мен түнгі клубтардың қызметі уақытша тоқтатылды. Ғибадат ету орындарында діни жөн-жоралғыларды, ұжымдық іс-шараларды өткізуге тыйым салынды. Конференциялар, семинарлар мен форумдарды да өткізуге болмайды. Ал оқушылар мен студенттер қайтадан қашықтан оқитын болды. Онлайн оқу оқушылар үшін 31 қаңтарға дейін, ал студенттер үшін 6 ақпанға дейін созылмақ. Денсаулық сақтау министрі Ажар Ғинаят эпидемиологиялық жағдайдың барысына байланысты мынадай болжам жасады. Оптимистік сценарий кезінде ревакцинациямен 100% қамтып, алдын алу шараларын жаппай сақтаған жағдайда тәулігіне 17 мыңнан аса жағдай тіркеледі. Реалистік сценарийге сәйкес, ревакцинациямен 70% қамтылған жағдайда тәулігіне 25,5 мың жағдай тіркелуі мүмкін. Пессимистік сценарий бойынша алдын алу шарасын сақтамай, ревакцинациямен 40% қамтылған жағдайда тәулігіне 40 мың жағдай тіркелуі мүмкін. Жаңа министрдің болжамы оқырмандардың шамына тисе керек. Есімізді енді жиып, бәрі енді ғана жұмысқа кірісіп жатыр еді. Министрлік тағы да үрейімізді ұшырды. Амал нешік, үйімізге қайта тығылатын болдық деп пікір қалдыруда. Денсаулық министрлігіне барғандар көріпкел болып кетеді ме не өзі? Алдын ала ескертіп, халықты сақтыққа шақыру міндеттері ғой. Иә, кейін жағдай ушықса, ешкім ескертпеді, министрлік неге алдын ала дайындалмаған деп желіде жарыса жазатындардың тағы да табылары анық. Сол үшін жауапты мамандар санитарлық талаптарды сақтап, кісі қарасы көп шоғырланған жерлерге бармауға кеңес береді. Өкінішке қарай ата-аналардың кішкентай балаларымен бірге сауда орталықтарында серуендеп жүргенін көріп отырмыз. Қазір мұндай орындарда демалатын уақыт емес. Балаңыздың дені сау болсын десеңіз, шыдамдылық танытып, баламен оқшауланған орындарда қыдыру қажет. Біз Қазақстандағы барлық стационар бойынша сараптама жұмысын жүргізіп, 2020 және 2021 жылдары коронавирус жұқтырғандар санын салыстырдық.
2021 жылы коронавирус жұқтырғандар саны 5 есе, ал ауыр халде жатқандар саны 20 есе артқанын анықтадық, деді инфекционист дәрігер Динагүл Баешева. Менде әзірге осы, желіде белсенділік танытып, қызықты актуалды тақырыптарға пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.